Ал, достар, ассалаумағалейкум, қайырлы кеш барлықтарыңызға. Міне, өнердегі жүрген бауырым келіп қалды арнайы Шымкент Енді қаласынан. Келіп жатырмыз өнерге, Азеке. Енді бұйыртса, давайте осы жігітке қолдау білдіріңіздер. Енді бастап келе жатқан бауырым. Всегда, әйтеуір, қашан көрсең, ақ көңілді, біреудің қамын ойлап жүретін бала, біреуге әйтеуір бір нәрсе сыйлап жүретін бала. Азеке. Сондықтан, бауырым, Рахмет, Алла ісіне Алла разы береке болсын. берсін. Главный, тоқтама, алда қойған мақсаттарына жете бер. Главный, сыйласың ғой, родной, красавчик, баса Азеке, бер. Мынау білесің ғой, Шымкентке келдім қайта. Саған рахмет, Алла разы болсын, қайта өйтіп кездесіп, видео түсіріп, поддержка беріп жатқаныңа. Құдай қаласа, достар, білесіздер ғой, мен ана жақтан шыққаннан кейін мына өмірге деген құлшыныс менде бешеный ғой, Азеке. Сосын мен мына Шымкенттің қыздары деп айтамын ғой ше. Иә. Шымкенттің қыздары, Азеке, че-то маған болмай жатыр ше, мен менсінбей жатыр. Мен, құдай қаласа ше, Азеке, мына бір басымды екі бас қылғым келеді, үйленгім келеді. Соған енді сенен, қыздар көп қой сізде, қалай енді Оны бізге? Былай істейік, оны басы бос болса, басы бос қыздар болса, жазып кетіңдер мына Басы жерге. бос қыздар керек бізге. Иә, мына бауырым алтын жігіт негізі, Үйленейік, былай қарап үйленейік. тұрсаң. Иә, үйленейік, бұйырса. Осы Үйленейік. жігітке қолдау Алла қаласа, білдіріп, достар, иә. осы Бір жігітке басымызды екі үйленіңдер енді, бас тұрмысқа шығыңдар. Әйтеуір қалың малын бір 2-3 миллион беретін шығар. Е, сәттілік, бауырым, Иә, красавчик. бұйырса, Алла қаласа. Рахмет, Азеке, рахмет за поддержку, рахмет, Алла Всё, разы от болсын. души.